Амансыздар мы? Бұл видеода нөмір 11-ші қарапайым сызықты тізбектердегі электрлік процестерді гармоникалық электр қозғаушы күш әрекеті кезінде зерттеу нәтижелері көрсетілген. Бұл жерде біз мына жұмыстың мақсаты көрсетілген. Келесідей тізбекте жалғанған элементтерден тұратын электр тізбектерін қарастырамыз. Ол RR, яғни екі резистордан, RC резистор мен конденсатордан және RL резистор мен индуктивтілік катушкасынан тұратын. Міне осы жердегі біз осы тізбектер үшін беріліс коэффициенттерін өлшейміз. Осы және RC, RL тізбектерінің беріліс коэффициенттерінің кіріс сигнал жиілігінен тәуелділігін зерттейміз. Және кейбір параметрлерді бағалайтын боламыз. Жалпы біз айнымалы ток тізбегі бұл жерде қарастыратын. Айнымалы ток дегеніміз уақыт бойынша таңбасын және бағытын өзгертетін ток. Мына суретте оның осциллограммасы көрсетілген. Дәлірек айтқанда кернеудің осциллограммасы. Токтікі де осыған ұқсас болады. Бұл жердегі негізгі параметрлер бұл кернеудің амплитудасы мына көрсетілген және пиге тең болатын оның периоды. Сонымен қатар егер біз RC немесе RL электр тізбегін қарастыратын болса, ол жерде ток пен кернеудің арасында фазалар айырымы пайда болатын еді. Біз бұл жерде квазистационарлық шарт орындалады деп есептейміз. Мына жерде көрсетілгендей бұл дегеніміз тізбектегі электромагниттік толқынның таралу жылдамдығы қандай да бір тізбектің ұзындығына сәйкес келетін сол сигналдың периодынан көп кіші болу керек. Міне осы кезде біз тұрақты ток заңдарын, сол жердегі ережелерді қолданамыз. Ом заңын, Кирхоф ережесін, ережелерін айталық. Бұл жерде біз бірнеше кедергі түрлерін қарастырамыз. Оларды активті және реактивті деп екіге бөлуге болады. Мен белгілеп қойдым. Активті кедергіге резистор жатады. Ол дегеніміз электр энергиясы қайтарымсыз түрде жылулық энергияға төленеді. Міне осындай кедергін активті дейміз. Ал олай болмаған жағдайда ол реактивті деп аталады ол кедергі түрі. Мысалы конденсатор мен индуктивтілік элементі соларға жатады. Сонымен қазір міне мынау сияқты тізбекті қарастырсақ, тармақталмаған тізбек конденсатордан, резистордан және индуктивтілік катушкасынан тұрады. Және бұл жерде көріп отырсыздар, сыртқы бөгде күш, электр қозғаушы күш әсер етіп отыр. Міне осындай айнымалы электр қозғаушы күшін немесе кернеу міне мына 4-ші формулаға сәйкес жазылады. Міне осындай кернеу әсер еткен кезде ол тізбекте 5-ші формулаға сәйкес анықталатын электр тоғы туады. Бұл жердегі I0, E0 деп белгіленген токтың және электр қозғаушы күшінің амплитудалық мәндері.
Sonda bizde her bir şimdi bu tizbekte jalgangan bolgandıktan bu jerdeki elementler her bir elementke tüsetin kernevler sırtkı elektr kozgoluş küşüne teng boladı. Jaksa mına jerde negizgi formulalardın qorutulu jolu körsetilgen onu özleriniz mukiyat okup şıgıp sünüp alarsızlar. Енді жұмыстың орындалу ретіне көшейік. Міне жаңа көрдіңіздер ғой, векторлық диаграммалар көрсетілген. Олардың тұрғызылу жолдары мысалы айталық. Міне мынау осы бет. Иә. Мынау міне алгебралық формула. 8-ші. Onun vektörlük forması mı nazarda gösterilgen? Vektörlük formada yazılığı, jalpı vektörlük formada turguzluğu isepteuler kezinde köptegen jeñildikter beredi bizge. Mısalı, mına tok amplitudasın, fazalar ağısuun anıktau üşin. Mına türde anıktalat gördüñizder o. Оның бәрі осы жоғары жағында жазылған мұқият. Нозет дегеніміз толық кедергі. Ол мына Пифагор ережесіне сәйкес анықталады. Мынау R активті кедергі. Ал мына жақшаның ішіндегі бізде реактивті кедергі. Демесе мына 16-шы формулаға сәйкес жазылып тұрды. Міне біз мынандай 3 электр тізбегін қарастырамыз. RR, RC, RL тізбектері. Жақсы, біз қазір көшейік. Жұмыстың орындалу реті. Міне мынау электр схемасы. Біздің экспериментте қолданылатын құрылғының. Мына жерде қондырғыны күйге келтіру жолдары көрсетілген. Бірінші тапсырма екі резистор бар тізбектегі электрлік процестерді зерттеу. Енді біздің эксперимент мультисим бағдарламасында модельденген. Міне сол жақта электр тізбегі көрсетілген. Ноль электр қозғалушы күші және оған келесі де элементтер сол тізбекке жалғанған. Егер S1 кілтті қосатын болсақ, онда тоқтың жүру бағыты мына R1, R2 арқылы. S1 кілтін ажыратып, S2 кілтті қосатын болсақ, онда тоқ мына L индуктивтілік катушкасы және R2 арқылы. Ал S3 кілтті қосқан кезде тек өзін айнымал тоқтың бағыты мына конденсатор және R2 кедергісі арқылы өтеді. Осы кездегі кіріс кернеуін мына U-ды кіріс кернеуінің осциллограммасын A каналы арқылы көреміз мына осциллограф экранында. Ал тізбектегі тоқты B каналы арқылы мына Роговский белдігінің көмегімен осциллограф экранында көреміз. Бірінші жалпы мына әртүрлі элементтер қосылған кездегі кернеу мен тоқтың осциллограммасының түрін көрейік. Формасы ол синусоидал болады әрине. Іске қосамыз. Міне қазір кілттердің барлығы ажырап тұр. Демек тізбек тұйықталмаған. Бұл жерде тоқтың осциллограммасы шықпайды. Тоқтың осциллограммасы бізде міне мына сымның түсіне байланысты қызыл болады. Мына көріп отырғанымыз біз мына генератор тудырып тұрған кернеудің осциллограммасы.
Енді S1 кілтті қосайық. R1 мен R2-ні тұйықтаймыз. Міне, тоқ пайда болды бізде. Бұл жерден кернеудің тоқтың амплитудасын анықтауға болады. Мына А каналының мына 5 вольт диф дегеніміз бір бөлікке келетін жаңа бөлік құны кернеумен есептелінеді. Жұмыстың описаниясында КУ деген коэффициентті береді бұл. Ал Б каналы 20 вольт диф деп тұр. Бұл 20 вольт дегеніміз, міне қараңыздар, мына жер жазылып тұр, Роговский белдігі 1 вольт көрсетсе, ол 1 миллиамперге пара-пар деген сөз. Демек, мынауымыз 20 миллиамперге. Яғни тоқ бойынша ауытқу коэффициенті, жаңа КУ дегеніміз 20 миллиамперге тең. Мынау уақыттың шкаласына өсіне сай келетін бөлік құны мына жер. Так, бұл жерде тағы не айтуға болады? Міне, сонымен бізде кіріс кернеуінің амплитудасын анықтай аламыз. Сәйкесінше кіріс кернеуінің нақты мәнін анықтауға болады. Қазір көрсетейін. Міне, мына электр тізбегіне назар аударсаңыздар, А каналы мына генератор тудырып тұрған кернеудің осциллограммасын беріп тұр. Мына нүктедегі мәні оның, яғни амплитудалық мәні 170 вольтқа тең. Ал оның нақты мәнін анықтау үшін біз мына мультиметрді немесе вольтметрді қолдансақ болады. Кез келген вольтметр кернеудің нақты мәнін өлшеуге нормаланған. Ол 120 вольтті көрсетіп тұр. Тексеріп көрейік. Жалпы кернеудің нақты мәні мына амплитудалық мәнін 8-ке бөлгенге тең. Сонда 170 вольтті 8-ке бөлсек 120 вольт шығады. Яғни кернеудің нақты мәні шығады бізде. Одан бөлек фазалар айырымын көруге болады. Мына екі осциллограмманы қолданып. Активті кедергілер үшін фазалар айырымын нөлге тең. Көріп отырсыздар ғой, да? Екі осциллограммада бір уақыт моментінде максимум мәніне және бір уақыт моментінде минимум мәнге сәйкес келеді. Яғни фазалар айырымы нөлге тең деген сөз. Енді S1 кілтті ажыратамыз. S2 кілтті қосатын болсақ, онда мына индуктивті элемент R2 резистормен тұйықтайды. Енді бұл жерде бір ерекшелік фазалар айырымын көріп отырық. Мысалы, мына уақыт моментінде кернеу нөлге тең, бірақ тоқ нөлге тең емес. Тоқ тоқ осциллограммасы ығысып тұр. Яғни фазалар айырым пайда болып тұр. Дәлірек айтқанда, тоқ индуктивті элементте тоқ кернеуден қалып отыр. Қандай да бір бұрышқа. Идеал жағдайда 90 градусқа мысалы. Енді индуктивті элементті ажыратамыз. Сыйымдылықты, конденсаторды жалғайық. Міне, мына жерде жаңағы осының алдындағы қарама-қарсы жағдайды байқап отырық. Тоқ озып отыр, немесе кернеу қалып отыр бұл жағдайда. Енді жұмыстың описаниясына сәйкес эксперимент жасайық.
Mына жерде буган токтолмойбуз. Жаңагы астрограммаларды алуу керек. Яны тизбектин кырыс жана чыгыс кернөөлөр амплитудаларын өлчөңүз дейт. Биринчи одан кийин тизбектин берилиш коэффициентин аныктоо керек. 19-чу формулага сәйкес. Резистордун кедергисин аныктоо керек. 22-чу формулага сәйкес. Мына жерде резистордун кедергисин мен әдейі бұл жерге көрсеткен жоқпын. Сіздер өздеріңіз анықтау керексіздер. Жаңағы формулаларға сәйкес. 19 бен 22-ні көрейік. Бұл жерде бұл қандай формулалар екен? Міне 19. У белгілі, И белгілі, R2 белгілі. Олай болса, мына коэффициентті анықтаймыз. Берілген коэффициент. Яғни 22-ші формула дейді, сол жерден R1-ді табыңдар дейді. R2 белгілі, K коэффициенті жаңа ғана 19-ші формуламен анықталады. Олай болса, R1-ді табуға болады. Енді жұмыстың келесі тапсырмаға көшейік. Резистор және конденсатор бар тізбектегі электрлік процестерді зерттеу. Қазір мен паузаға қоямын, сөйтіп электр тізбегін күйге келтіріп алайын. Сосын қайтадан қосамын іске. Генератор жиілігін 20 кГц. Кернеу сигнал шығаратындай орнатыңыз дейді. Яғни 20 кГц. Міне, орнатып қойдым 20 кГц. Енді RS тізбекті іске қосамыз. Міне. Мына сәл үлкейтуге болады. Міне. Міне осы астрограммаларды қолданып, яғни қызыл түсті тоқтың, көк түсті кернеудің астрограммаларын қолданып, ол жерде жаңа айттық, мына описанияда да жазылып тұр неліктен екені, фазалар ығысуы байқадық. Міне соны өлшеуіңіз керек. Мына 31-ші формулаға сәйкес және 6-шы суретте көрсетілген үлгіге сәйкес. Енді 80 кГц-ке кГц жиіліктегі сигнал алып, жаңағы 3-ші және 4-ші бөлімдердегі тапсырмаларды қайталаңыз дейді. Қазір мен 80 кГц-ке орнатайын. Міне мынау сигнал жиілігі 80 кГц болғандағы тоқ пен кернеудің осциллограммасы. Осы жердегі фазалар айырымын анықтаңыз. Әрі қарай біз әр түрлі жиіліктер үшін тізбектегі кіріс және шығыс кернеулерінің амплитудаларын өлшеу керек екенбіз. 20-дан 80 кГц-ке дейін. Яғни не дейді? 40 кГц-ке дейін 5 кГц қадаммен, әрі қарай 80-ге дейін 10 кГц қадаммен өзгертіп отырыңыз дейді. Осылайша осы барлық жиілік үшін беріліс коэффициентін анықтау керек 19-шы формулаға сәйкес. Тәуелділік қисығын тұрғызу керек міне жиіліктен беріліс коэффициентінің. Одан кейін осы график көмегімен сыйымдылықты, конденсатордың сыйымдылығын анықтау керек. Мына жерде байқап отырсаңыз, ол сыйымдылықта көрсетілмеген. Оны сіздер анықтау керексіздер. 26-шы
формулага сәйкес көмегі мен. Істеу керек, сызықтық бөліктің көлбеу бұрышының тангенсін анықтап, және оны 26 тәуелділігінің бұрыштық коэффициентіне теңестіріп, мына жерде көрсетілгендей, осы жерден сыйымдылықты табу керек. Және жаңағы екі кедергілі, екі кедергісі бар тізбектегі сияқты 20-80 кГц жағдайындағы фазалар айырым есептеңіз деген. А бұны біз есепте қойып едік қой. Есептеп қойдық жаңа. Дәлірек айтқанда нәтижесін эксперимент тегі мәндерді алдық, енді соларды мына кестеге кестені толтыру керек екен сол мәндерді алып. Жақсы, онда мен қазір сіздерге электр тізбегін күйге келтіріп алайын, сосын мына жерде көрсетілген ретпен сигнал жиілігін өзгертіп, соған сәйкес осциллограммаларды аламыз. Мынау 20 кГц-тегі. Мынау 25 кГц-тегі. Мынау 30 кГц-тегі. Мынау 35 кГц-тегі. Мынау 40 кГц-тегі. Әрі қарай 10 кГц қадаммен өзгертеміз енді. Мынау 50 кГц-тегі. Мынау 60 кГц-тегі. Мынау 70 кГц-тегі. Мынау соңғы мән 80 кГц-тегі. Байқап отырсаңыздар, мен уақыттың масштабын өзгертіп отырдым. Және бір рет, ау деймін, қателеспесем, тоқтың масштабын өзгерттім. Және мына жердегі тоқтың масштабы. Және мына жердегі уақыт бойынша жазу және жинақтау. Жиілікті жоғарылатқан сайын біз период жаңағы жақындай түсті ғой. Соны сіздерге жақсы көріну үшін осылай жазып орналастырдым. Енді міне екінші тапсырманы орындауға осы эксперимент нәтижелері жеткілікті. Міне барлық өлшеу және есептеу нәтижелерін мына графикке енгізіп осын толтырасыздар. Енді үшінші тапсырма. Бұл жерде резистор мен индуктивтілік катушкасы бар тізбектегі электрлік процестер зерттейміз. Бұл жерде не дейді? Біздер жиілікті 30 және 100 кГц-ке орналастырыңыз және сол жердегі фазалар айырымын 31-ші формулаға сәйкес есептеңіз дейді. Бұлай істейік, қазір бұл жерде де жиілікті қанша дейді? 30-дан 100-ге дейін 10 кГц интервалмен өзгертіп отырыңыз дейді. Міне осыны жаңағыдай сіздерге айтайын. Соның ішінде барлық керекті мәліметтер болады. Яғни мына 3-ші бөлімді орындауға да қажетті, 4-ші бөлімді орындауға да қажетті мәліметтер болады. Және әрі қарай. Міне бұл жерде де сол осы барлық жиіліктер үшін беріліс коэффициентінің мәндерін 19-ші формулаға сәйкес анықтайсыздар.
мына тәуелділікті тұрғызасыздар және осы тәуелділік көмегімен индуктивтіліктің шамасын бағалаңыз дейді. Мына формулаға сәйкес. Мына теңдіктен индуктивтілікті тауып анықтауларыңыз керек. Жаңағы көлбеудің тангенс бұрышын табасыздар ғой. Жақсы, олай болса біз жаңағы осының алдындағы ретке сәйкес экспериментті жүргізейін. Міне, біз R2 кедергісімен индуктивтілік элементін тұйықтадық. Сол кездегі біздің кернеумен тоқтың осциллограммасы алдарыңызда тұр. Байқап отырмыз, тоқ кернеуден қалып отыр қандай да бір бұрышқа. Фазалары ұсу пайда болып, міне көрдіңіздер. Мынаны үлкейтуге болады қазір. Ыңғайсыздау екен. Жақсы, сонымен мынау 30 кГц үшін 40 кГц үшін 50 кГц үшін 60 кГц 70 кГц қарап отырсаңыздар, тоқтың және уақыттың масштабтарын өзгерттім. 80 кГц 90 кГц және соңғы мән 100 кГц үшін. Міне осы экспериментте алынған мәліметтерді қолданып үшінші тапсырманы орындайсыздар. Так, басқа не бар екен? Басқа ештеңе жоқ. Осымен аяқталды. Орындалған жұмыстар бойынша қорытынды жазу керек. Жаңа үшінші тапсырманың барлық сол жерде алынған мәліметтерін үшінші кестеге енгізу керек. Және ең соңында мына өзін өзі тексеру сұрақтарына дайын болу керексіздер. Енді бұл жерде қосымша мәліметтер ретінде айталық, мына Иродов кітабынан соңғы тарауды оқысаңыздар болады. Айнымалы тоқтарға қатысты. Жақсы, олай болса іске сәт. Универдегі УМК-дағы жұмыстың толық, алдарыңызда көрсетіп тұрған толық описаниясын салып қойдым. Мұқият оқыңыздар. Жақсылап түсініп алыңыздар.